9 қазан дүниежілік пошта күні. Бұл ретте біздің арна жұмы қалалық қазпошта желісінің жұмысымен еңгізген өзгерістер барысымен танысып қайтты. Елімізде 20 жылдан астам уақыттан бері халыққа игілікті қызмет атқарып жүрген пошта қызметі дүниенің бір түкпірінен екіншісінеден хат жолдау, хабарлама, сәлемдеме жеткізу және ақшалай аударым жасау сынды жұмыстарды атқарады. Бүгінде тұрғындарға сапалық қызмет көрсету мақсатында заман талабына сай пошта жүйесіне жаңашылдықтар енгізіліп келуде. Сейчас активно развивается e-commerce. Это такие карточки, которые... Қазіргі таңда e-commerce жүйесі дамуда. Бұл төлем жасауға арналған карточкалар және осы арқылы сіз сауда жасаған сомадан 1% кэшбэк қайтарылады. Картаға қызмет көрсету оның пайдалану мақсатына байланысты. Сонымен бірге Қазпошта франчайзинг сынды серіктестік жобаларды қолға алды. Жаңа жүйе арқылы жеке кәсіпкерлер клиенттік базасын көбейтіп қана қоймай, Қазпоштаның қызметтерін көрсетеді. Бұл жоба біздің бөлімшелер жоқ аудандарды қамтуда өте қолайлы. Елімізде франчайзингтік желіні іске қосу 2018 жылы бастау алды. Жаңа жүйені енгізудегі мақсат клиенттерге пошта қызметтеріне қол жетімділікті қамтамасыз ету болып табылады. Степногорск қаласында бұл жаңалық бірнеше ай бұрын қолға алынған болса керек. Франчайзингтің көмегімен жеке кәсіпкер Максим Заугольников қалада Қазпошта шағын бөлімшесін ашқан бірінші азамат. Бұл бөлімше Хэппи Молл сауда орталығында орналасқан. Мы будем оказывать те же самые услуги, что предоставляет наша Қазпошта. Қазпоштаға негізделген қызметтердің барлығын дерлік қамтитын боламыз. Мұның тиімді тұстары тұрғындар несиелік төлемдерді комиссия төлеуге мүмкіндік алады. Әзірге біз шағын дүкенде қызмет көрсетсек, келер жылдары арнайы орынға көшуді жоспарлаудамыз. Біздің нысан 4-ші ықшам аудан 43-ші ғимаратында орналасатын болады. Онда сәлемдемелерді толықтай ресімдеуге мүмкіндік туады, деді жеке кәсіпкер. Бұдан бөлек республикамыздың ірі мегаполистерінде фулфилмент орталық енгізілген болса керек. Айтулы жоба шағын және орта бизнес субъектілерінің электронды коммерциясын дамытуға бағытталған. Мысалы, интернет-дүкендер қойма бөлмелерін жалға алуға артық қаражатты жұмсамай-ақ, жүк тиегіштерді, сұрыптаушыларды, ораушыларды және басқа да қызметкерлерді жалға алмай-ақ, Қазпоштамен барлық осы қызметтерге шарт жасай алады. Жылдан жылға заман талабына сай өзгерістер енгізіліп, тек сәлемдемелер жіберумен қатар бірнеше бағыттарда қызмет көрсететін Қазпошта жүйесінің мамандары еңбектерінің оңай емес екендігін алға тартуда. Десек те, халықпен жұмыс мамандар көңілінен шығатын көрінеді. Я сама работаю более 8 лет. Мен өзім 8 жылдан астам уақыттан бері еңбек етіп келем. Жұмыс оңай емес. Соған қарамастан өте қызық. Себебі біз халықпен жұмыс жасаймыз. Әр күніміз әртүрлі. Күнде неше түрлі азаматтар келеді. Туындайтын мәселелер де аз емес. Бірақ оның шешімін тапқан соң клиенттеріміз риза болып кетсе, сол еңбегіміздің жемісі. Осылай деп ойымен бөліскен Татьяна Березнецкая бүгінде Степногорскалық пошта балансы торабында 40-қа жуық мамандар еңбек ететін алға тартуда. Пошташылар бір күнде 150-ге жуық хаттарды қабылда болатын көрінеді. Өткен 8 ай ішінде өңірімізде 40 000-нан астам хаттар мен бандерольдер қабылданса, 42-нан жоғары хаттар өз иелеріне берілген. Сонымен бірге 2 000-нан астам сәлемдемелер жіберіліп, 81 000-ға жуық сәлемдемелер тұрғындарымызға берілген сыңайлы. Айта кетерлік жайт, дүниежүзілік пошта күнін мерекелеу тарихы 1874 жылдың 9 қазанында дүниежүзілік пошта одағының құрылуымен тікелей байланысты. Осыған орай 1969 жылы дүниежүзілік пошта одағының конгресінде пошта күні бекітіліп, бүгінге дейін атап өтіледі. Елімізде алғашқы пошта Алматы қаласында 1860 жылы пайда болған, ал 1993 жылдың 5 сәуірінен бастап тұңғыш отандық пошта мемлекеттік мәртебеге ие болған.